Саяси тұтқындарға бостандық деген баннер көтеріп шыққан белсенділер наразылық акциясына дейін Еуропа елдері елшіліктерімен Біріккен ұлттар ұйымына және Америка елшілігіне хат тапсырып, Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында өтіп жатқан соттарға бақылаушы болып қатысуға шақырған. Содан соң олар ақш елшілігінен Хазрет Сұлтан мешітіне қарай беттеді. Наразы топты полиция бақылап тұрды. Заң құрсаң, заң салтанат құрған елде полиция заключенный деген болуы мүмкін емес. Осының бәрі заңсыздықтан, ауызбірсіліктің жоқтығынан, қазақтар 30 жыл жаттық қой. Евразия барысы боламыз деп, кім болдық қазірді? Жүнжіген мұшық болдық. Жалғыз бастаналар жесірлер жүр көшеде жылап, алақан жайып. Қаншама байлығы бар елде сондай болу мүмкін бе? Намазға келгендер наразыларды тыңдағанымен үн қатпастан кетіп жатты. Тек Германиядан 5 ай бойы Орталық Азияны аралап жүргендерін айтқан туристер Майкл мен Соня Арислауғаны тоқтап пікір білдірді. Бұл тек қана Қазақстанның проблемасы емес, барлық басқа елдердің де проблемасы. Қырғызстан, Тәжікстанда да осындай жағдай. Олармен бірге талқылау керексіздер. Аздан соң мешіт алдына жиналғандармен сөйлесуге имамдар шықты. Құрметті жамағат, бүгін қасиетті жұма. Қасиетті жұма мешітті саяси бір неге айналдырмай, құрметті жамағат. Енді сіз саясиға айналдырмаңыздар. Саясат пен дінді араластырмаңыздар. Патшаға қарсы шығу болмайды. Патша Алланың көлеңкесі деген. Сіз біріншіден дінді білмейсіз, бауырым. Қазір жаңа айтып отқаныңыз сіздің негізі. Президент ол патша емес сізге. Президент ол халықтың құлы. Бауырлар, мына жерде тұрмайық бауырлар. Сіздер қазір заң бұзып тұрсыздар мына жерде. Мешіт бұл жер. Наразылармен сөйлесуге қала әкімдігі өкілі де келіп, оларды тарауға шақырды. Поэтому ваши действия считаются незаконными, поскольку әрекеттеріңіз заңсыз. Рұқсаттарыңыз бар ма? Мен сіздерге ескерту жасауым керек. Сіздерден арыз келіп түскен жоқ. Сондықтан әрекеттеріңіз заңсыз. Десе де наразы топ жұма намазы аяқталғанша мешіт алдынан кетпеді. Нұрсұлтандық белсенділер мұндай акцияны 4 тамыздан бері өткізіп келеді. Олар бұған дейін Ақмола ауылындағы Алжир қуғын сүргін құрбандары мұражайының алдында, Еуропа елдері елшіліктері мен Біріккен ұлттар ұйымдары кеңсесі алдында да өткізген. Сания Тойкен, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.